Достар! Бұл мен, Төрежан. Бүгін біз Dream League ойнаймыз. Және мен өзімнің алдыңғы видеоларымда айтқан болатынмын. Осы ойындарды сіздерге көрсетемін деп. Міне, осы ойындарды көріп алыңыздар. Келесі видеоларда комментарияда жазған ойындарды біз ойнайтын боламыз. Міне, Stickman Party, 2, 3, 4 Player Games, Supreme Duelist және тағы да басқалары. Мына жақта мынау менің қарындасымның ойыны, мынау Free Fire. Free Fire'ды енді ойнасын десеңіздер, мен Free Fire'ды ондай қатты ойнамадым, мен жақында аштым. Иә. Маған 3-4 күн болды. Сіздермен Бірге ойнаймыз. Ал енді бүгін біз Dream League ойнаймыз деп шештік. Бұл бізде Dream League взлом. Оны взлом қылу оп-оңай, өте Сіздер оп-оңай. Google'дан, мен бұл ойынды Google'дан Google'дан өткіздім. Иә, өткіздім. Ішінде кэші бар екен. Иә, Міне. Біз ойнаймыз. Ойнаймыз. Міне, бізде Біздің кәдімгідей командамызды көрсетейік. Иә, міне. Міне. Роналду, Мес, Роналду. Мен өзім Курманбаев, Месси, Азар, Погба, Мане, Альба, Рамос, Пике, Пике, Ван Дijk, Тер Штеген. Міне, менің заменаларым: Алисон Бекер, Бекер, Юмтити, Юмтити, Каутиньо, Каутиньо, Дибала, Дибала, Бускетс, Суарес, Неймар Джуниор, Гризман, Салах, Салах, Модрич, Гризман, Агуэро, Бейл, Харри Кейн, Ракитич, Де Брюйне, Бензема, Де Хея, Видал, Фирмино, Лукаку, Мбаппе деген ойыншылар. Міне, ролида менде капитан Месси, пенальти Роналду, свободный удар Месси, левый угловой Курманбаев, яғни мен, правый угловой Альба. Ал енді ойнап көрейік. Біз Dream Football Club әлі сондаймыз. Біз Рос С деген командамен ойнаймыз. Ойын басталды. Және доп бізде. Мен бұл ойында ондай қатты ойнаймын деп айта алмаймын. Сіздермен Енді сіздерге ұнайды деп үміттенеміз. Иә. Келесі видеоларда қызық ойындар түсіруге тырысамыз. Кішкене, кішкене. Және Роналду. Тек қатпен жіберді. Достар, Төрежан деген досым түнімен сіздердің жазған сөздеріңізді түнімен оқитын болады. Комментарийімізді. Бұл видеоны поделиться басып, қалған адамдарға да жіберіңіздер. Пайдалы заттарды да біліп отырсын. Біз пайдалы заттарды, мысалы, көзді жақсы көру үшін деген секілді сондай нәрселерді тағы түсіретін боламыз. Бірақ ойынды көп түсіретін боламыз. Мен сіздерге әлі бесплатный интернет дегенді көрсетемін. Ол үшін бізде 10 подписчик жиналсын. And that's into the ball. There's an opening here. Ronaldo shoots. Oh my God. That's nicely played. This player is taking on the opposition. Доп He showed a Пикеде. bit too much to the opposition there. Серхио Рамос. Менің айтқанымда, мен бұл ойынды қатты ойнай алмаймын. Oh, it's a clear chance. Shoots. For his new team. Бұны салған Төрежан Курманбаев. Мен, яғни мен. Let's take another look at that. Курманбаев. Енді ондай Төрежан. зрелищный күшті гол кірген жоқ. This team Иә, has won. айып етпеңіздер. Қазір мен финттармен алдап көремін. Showed a bit too much to the Курманбаев. opposition there. He dribbles the ball forward. Егер білмесеңіздер, радуганы істеу үшін үстіге, ал финт Зидананы істеу үшін астыға Cleared forward by the басып goalkeeper. жібересіздер. Мен бұл финттарды солай істеп жатырмын. He loves to go past players with the ball. Көріп тұрғандарыңыздай Got to бүкілі admire өте оңай. skill like that. He must score. Pulls the trigger. Ай, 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 жақын қалған. Мен бұл видеода достарыма, Oh, determined ата анама, challenge there. туыстарыма сәлем айтамын. Simply Сәлем. messing about there. Clean finish. Let's see that one again. And the fourth official has indicated 2 minutes of stoppage time. So, and there's the whistle. It's half Бірінші time. таймда 2-0. The second half gets underway with one team 2-0 up. Егер тағы составты өзгертсін десеңіздер, комментарияға жазыңыздар. Және міндетті түрде подписаться етіп, лайк басып кетіңіздер. Футболшылардың атын жазуды ұмытпаңыздар. Oh, he did really well there. Played in field. Удар қайсы? Easy decision here. It's a goal kick. No cards yet from the referee. Launched upfield by the keeper. Defender then back on the ball. Погба. Using the width here. He's cut it back inside. What a well-timed tackle. Ай. Good Кішкене, defending. кішкене. Oh, well timed. Just the goalkeeper to beat now. Ronaldo. Goal. His teammates. Енді мына голды Роналду бүкілін алдап шықты десек те болады. Бірақ пасты берген Төрежан Құрманбаев секілді. 3-0 now. Oh, determined challenge there. Hazard. Defender regains possession, and now they'll try and break. Oh, well timed. It's with the striker. Мен бұл видеоны далада түсіріп жатырмын. Иә. He's found an opening, and it's Гол! into the bottom corner. 4-0. Роналдо. Let's have a look at that one again. Let's see what difference the change makes. And the referee gets the game Сіздерге going бұл again. Dream League Soccer ұнай ма? Комментарияға жазып Жазып кетіңіздер. кетіңіздер. Мама, Бұл ойын маған өте қызық болады. Sends it forward. бірақ Маған бұл ойын қатты ұнайды. маған да. And that's a throw in. Time for a fresh pair of legs here then. Осы келісесіздер ме осы ойынмен? Осы неде бар ғой, Dream League'да боттармен ойнағанда вообще қисық, Иә. түзу теппейді. Иә. Кейбір кезде Shouldn't be too қатуы да much to the мүмкін. opposition there. Lovely Бірақ bit менде of ондай skill қатты there. қатпайды. Бұрын да жаман қатқан. Not the best effort there. Fourth official has indicated 1 minute. Ойын бітуіне бір минут қалды. Біз үшін бұл бір секунд. Full time here. Ойын бітті. Some tantalising Лучший football игрок display and a Криштиану Роналду. team. Екі гол салды. Міне менің ақшам. Міне адамдар. Бұл менде взлом. Көріп тұрсыздар, мой клуб. Міне. Команда. Достар, сау болыңыздар. Дар. Мен сіздермен қоштаспаймын. Тек қана сау бол деймін. Сіздермен болған Құрманбаев Төрежан.